Дәл қазір мемлекет басшысы Анкараға аттанды. Қасым Жомарт Тоқаев Түркия президенті Режеп Тайып Ердоғанның шақыруымен аса маңызды мәслихатқа қатысады. Бұл түркі мемлекеттер ұйымының кезектен тыс саммиті. Алталаштың басшылары Анадолы жерінде қандай мәселелерді ақылдасады? Анкарада жүрген әріптесім Гүлжазира Ғалиқызынан білейік. Ресми Анкара алапат апаттан есін енді ғана жиып жатқандай, зұлмат зілзала елдің оңтүстік шығысын ойран еткелі 40 күнге таяды. Дәл осы уақытта Режеп Тайып Ердоғанның бауырлас мемлекет басшыларын шақыртуы тегін емес сияқты. Кезектен тыс саммитте табиғи апаттарға бірлесе төтеп беру, гуманитарлық көмек көрсету, түрлі сын сағаттарда жұдырықтай жұмылудың жай жапсарын ақылдаспақ. Мұны Сақып Қыран стратегиялық зерттеулер орталығының сарапшылары да айтып отыр. Үйелерден қангісі бөлі бір шей яшарса? Өткен күннен алыс жоқ, келер күннен жақын жоқ деген қазақ аталарымыздың жақсы нақыл сөзі бар. Үлкен табиғи апаттар айталық жерсілігінісі, сел, орман өрттері бола қалса, ұйымға мүше елдер бір-біріне қалай көмектесет, қандай қам қарекет жасайды, мүмкін бір ортақ қор құру керек шығар, бірлескен жедел сәрекет қалай болады, осы сұрақтар жіті талқыланады. 6 ақпандағы зілзала тек Түркия мен Сирияның ғана емес, бүкіл әлем жұртының зәре құтын қашырды. Жер сілкінісінен 7000-дай ғимарат қарап, соның астында 50000-дай адам жаншылып жан тапсырды. Түркия экономикасына жүздеген миллиард доллар шығын келді. Нақты статистиканы ертең саммит кезінде еститініміз анық. Белгілісі, Түркия президенті жер сілкінісінен кейін жәрдем еткен барлық мемлекеттерге алғысын айтады. Айта кетейік, зілзаладан соң қирандыларды қазуға 88 елден 11000-нан астам құтқарушы келген. Оның ішінде қазақ жасағының еңбегі ерен. Олар 7-19 ақпан аралығында Түркияның Нұрдағы, Газиантеп, Хатай қалаларында құтқару операцияларына қатысып, үйінді астынан 7 адамды аман алып шықты. 88 мәйітті тапты. Одан бөлек 55 тонна гуманитарлық көмек жеткізді. Түркия сарапшылары Қазақстан халқынан 15 миллион доллар көлемінде ақшалай көмек түскенін айтып отыр. Десе де нақты ресми цифрларды ертең түркі мемлекеттері ұйымының кезектен тыс саммитінде жариялайды деген ойдамыз. Өздеріңізге белгілі, оған Түркия, Әзербайжан, Қазақстан, Өзбекстан және Қырғыз Республикасы президенттері қатысады. Гүлжазира Ғалиқызы, Қанат Еңсебаев, Жібек жолы, Анкарадан.